Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгін күнін аңдатпасына назар аударайық. Қаламызда ұлттық қауіпсіздік органдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аталып өтілді. Адам жаны түршігерлік қылмыс орын алды. Белгісіз азамат 88 жастағы зейнеткерді зорлап өлтіріп кеткен. Дәстүрлі Қасым Кубогы турнирі 5-ші мәрте жалауын көтерді. Кеше ұлттық қауіпсіздік органдары қызметкерлерінің кәсіби мерекесі аталып өтілді. 1992 жылы 13 шілде күні ел президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың жарлығымен Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті құрылған болатын. Көпшіліктің көзінен тыс іс тындыратын қауіпсіздік қызметкерлерінің мерекесі Қарағанды облысында да тойланды. Салтанатты жиын ұйымдастырылып, облыс әкімі аталмыш саланың ардагерлері мен үздік қызметкерлерін марапаттады. Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік органдарының бірыңғай жүйесін ұлттық қауіпсіздік комитеті және оның құрамына кіретін департаменттер мен өзге де құрылымдық бөлімшелер құрайды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті үшін өткен 24 жыл даму мен қалыптасудың тұрақты жетілудің жылдарын айналды. Комитет құрылымдағы барлық өзгерістер әлемдегі және елдегі ахуалмен тығыз байланысты болды. Ол елбасының тапсырмаларымен және уақыт талабымен анықталып отыр. Салтанатты жиында мереке иелерін облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков құттықтады. Аймақ басшысы ел ішіндегі тыныштық пен береке тұрақтылығы жолында аталмыш сала қызметкерлерінің еңбегі зор екендігін атап өтті. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев ішкі және сыртқы қауіпсіздікті қамтамасыз етуге айрықша көңіл бөліп келеді. Осы салада атқарылған ұшан теңіз еңбектің арқасында мемлекетіміз үлкен табыстарға қол жеткізді. Бүгінде көп ұлтты Қазақстанның ынтымақтастық моделі берекелі бірлігі көптеген елдерге үлгі бола алады. Салтанатты жиында үздік жұмысымен көзге түскен қызметкерлер мен аталмыш сала ардагерлері марапатталды. Рахметолла Оспанов ұлттық қауіпсіздік қызметінің ардагері. Еңбек жолын ең алғаш атышулы КГБ қатарында бастаған. Әскерден кіші сержант шенімен оралған азамат 1959 жылы мемлекеттік қауіпсіздік басқармасына қызметке қабылданған. 30 жыл еңбек етіп зейнеткерлікке шыққан Рахметолла ақсақал күні бүгінге дейін аталмыш саладан алыстап кетпегендігін айтады. Осы департаменттің күні бүгінге дейін қызметтес болып келе жатырмын. Бұнда жас, біздің орғынға келген жас мамандар келеді. Жас мамандарға өзіміздің ескеден қалған тәжірибемізді айтып, соларға үйретіп, солармен әңгіме өткізіп, солардың патриоттық духын көтеру үшін, олардың дұрыс жолменен мемлекетке, халыққа, елге қызмет жасауына қолымыздан келгенше көмегімізді беріп жатырмыз. Жиын соңы мерекелік концертке ұласты. Қарағандылық өнерпаздар мереке иелерінің құрметіне мәдени бағдарлама ұсынды. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жақында Ақордада елбасының қатысуымен Қазақстанның индустриалдық-инновациялық даму бағдарламасын жүзеге асыру туралы бірқатар мәселелер көтерілген жиын өткізілген болатын. Облыс әкімінің төрағалығымен өткен кезекті аппараттық отырыста аймақ басшысы аталмыш жиынның қорытындысын жариялай келе жауапты сала мамандарына нақты тапсырмалар жүктеді. Индустрияландыру картасы шеңберінде индустриалды инновациялық даму бағдарламасы жүзеге асырылғалы бері Қарағанды облысы бойынша 71 жоба іске қосылған. Жаңадан 5000-ға жуық жұмыс орны ашылды. Облыстық әкімдікте өткен жиында аймақ басшысы осындай ақпарат жариялады. Сондай-ақ Нұрмұхамбет Әбдібеков бүгінгі таңда еліміздің жоғарғы экономикалық белсенділігі кең көлемде мемлекеттік қаржылай қолдаудың арқасында қол жеткізіліп отырғандығын атап өтті. Сондықтан экономикалық өсімнің жаңа көздері ең маңызды кезең болып табылады. Алдағы жылдары сыртқа тасымалданатын товарларды тәжірибелік бағытта бірнеше салада дамыту қажеттігін атап өтті. Өндіріс саласында, мәселен, біздің аймағымыз үшін азық-түлік өндірісі металлургия, машина құрылысы, ал еліміз үшін агрохимия болу қажет. Көлік және логистика, білім беру, денсаулық сақтау, туризм саласына да назар аудару қажет. Ал 2025 жылға дейін шикізат тасымалдауды екі есеге арттыру қажет. Облыс басшысы сондай-ақ әрбір қала, аудан, тіпті елді мекендерде аталмыш бағдарламаның жүзеге асырылуына белсенді атсалысу керектігін атады. Тот же Жанаркинский район, понятно, по қымызды алатын болып атсақ, ол жаңа айтып еді қой, бренд қайналып қайда барсаң да, бәлі осы қымыз десе, Жанарқаны еске алады.
жанар хақымызды деп тандайын қағып отырып. А оны мысалы жанар хымыз ретінде жарайды, ана не болмасын, порошок болмасын, хымызды арғарай, мына Лондонның өзіне неге пармаймыз? Жиында өндіріс дамуы туралы сөз қозғалған әкім қазіргі кезде сапалы жобаларды жүзеге асыру аса маңызды шарт екенін де айтты. Если проект реализован, егерде жоба жүзеге асатын болса, онда ол толығымен жұмыс істеуі қажет. Біздегі бас ауыртатын мәселе жобаны аяқтап алып, содан кейін өндірілген өнімдерді қайта жіберерімізді білмей отырамыз. Индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы шеңберінде бизнестің жол картасы, жұмыс пен қамтудың жол картасы жүзеге асуда. Бұл мақсаттарға үкімет қосымша қаражат бөлген. Облыс басшысы бағдарламаны жүзеге асырудың бірнеше аспектілеріне тоқталып өтті. Олардың ішінде жастарды еңбекке тарту, жұмыс пен қамту және кәсіби білім беру. Аймақ басшысының айтуынша, алға қойған істердің орындалуын жүзеге асыру арқылы Қарағанды облысы елбасы тапсырмаларын толығымен орындайды. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы тауар бағасын негізсіз көтерілуінің алдын алу мақсатында құзырлы органдар жұмысқа кірісті. Шаһарымызда әр апта сайын шығыс базарымен қоса үлкен сауда үйлерінде баға мониторингісі жүргізілуде. Сауда орындарымен делдалдық үстеме бағаны көтермеу жөнінде меморандумдар жасалынды. Облыстық әкімдіктің мәліметінше Қарағанды облысының қалалары мен аудандарында 33 әлеуметтік павильон, 4 коммуналды базар мен 285 сауда орнында әлеуметтік бұрыштар жасалынған. Қала базарларында әлеуметтік жеңілдіктер жасайтын орындар ашу ісі қолға алынған. Әрі сауда нүктелерінің маңайларында қарастырылған. Әлеуметтік маңызы бар тауарлардың бағасын бір қалыпта ұстау үшін қадамдық алгоритм жасалынуда. Аймақтағы баға тұрақтылығын сақтау комиссиясы тауар интервенциясын жүргізген. Сәйкесінше қанттың бөлшектік сауда бағасы 244 теңгені, қарақұмық 312 теңге, күріш 156 теңгені құрады. Ал еліміздің экс-премьер-министрі Серік Ахметовтің ісіне қатысты тағы да бір айыпталушы бостандыққа шықты. Қарағандының жер қатынастар бөлімінің бұрынғы басшысы Ернар Дәрібеков осымен түрмеден шартты түрде шыққан үшінші айыпталушы болып отыр. Соңғы екі айдың ішінде Мейрам Смағұлов пен Бауыржан Әбдішев те мерзімдерінен бұрын босаған. Қарағандылық судьялар ендігі кезектің қала әкімінің бұрынғы орынбасары Айдар Телғаринге де жететінін айтады. Атышулы істе кінәлі деп танылған Ернар Дәрібеков жазасын өтеп жүрген түзеу мекемесінің басшылығының көзіне түскен. Қоғамдық жұмыстарға белсене араласқан үшін екі алғыс хаты мен екі мадақтама қағазы бар екен. Қызметтік лауазымын асыра пайдаланды деген баппен Ернар Дәрібеков әуелі 3 жылға сотталған еді. Кейін апелляциялық шағымның арқасында кесілген үкімі 2 жылға дейін қысқарған. Естеріңізге сала кетейік, 1,5 жыл тергеліп 5 ай бойы жүрген сот процесі нәтижесінде 18 адамға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалған болатын. Постановлением Абайского района. Ернар Дәрібеков жақындармен араласып тұрды. Жазасын өтеу барысында тәртібінде жақсы жағынан көрсетті. Жазасының қалған 2 ай мен 24 күнін бостандықта өтеуіне еш кедергі болмады. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Қаламызда жан түршігерлік қылмыс орын алды. Белгісіз азамат 88 жастағы зейнеткерді зорлап өлтіріп кеткен. Марқұмның денесі нөмірі 1-ші психоневрологиялық медициналық әлеуметтік мекемесі маңындағы ағашты алқаптан табылды. Сот медициналық сарапшылардың қорытындысы бойынша қария алған бірнеше ауыр жарақаттарынан көз жұмған, ал өлімінен бұрын зейнеткердің зорланғаны анықталды. Облыстық ішкі істер департаментінің баспасөз қызметі аталмыш фактіге қатысты адам өлтіру және зорлау баптары бойынша қылмыстық іс қозғалғандығын мәлімдеді. Оқиға орнынан қылмысқа қатысты бірнеше айғақ табылған. Бүгінгі таңда қылмыскерді іздестіру жүргізілуде. Аталған факт Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-ші және 120-ші баптарына сәйкес сотқа дейінгі тергеудің бірыңғай тізімделмесіне тіркелді. Қажетті сараптамалар тағайындалды, тергеу амалдары жүргізілді. Кеше қаламыздың орталық көшелерінің бірінде Нива маркалы автокөлік жүргізушісі екі жаяу жүргіншіні қағып кетті. Жол көлік оқиғасы Гоголь көшесінен Нүркен Әбдіров даңғылына бұрылатын қиылыста орын алған.
Көлік жүргізушісі бағдар шамның тыйым салынған белгісіне қарамастан қозғалысын тоқтатпаған. Зардап шеккен қыздардың қаламыздағы жоғарғы оқу орындарын бірін студенттер екендігі анықталды. Жол көлік оқиғасынан түрлі деңгейлі жарақат алған бойжеткендер медицина орталығына жеткізілді. Аталмыш фактіге байланысты полиция қызметкерлері тергеп-тексеру амалдарын жүргізуде. Ал бүгін жеңіл автокөлік мотоцикл тізгіндеген жүргізуші мен оның қасындағы жолаушысын қағып кетті. Оқиға Баженов пен Новонижная көшелерінің қиылысында орын алған. Екі аяқты қозғалыс құралына мінген жас жігіт пен оның құрбысы әртүрлі жарақаттарымен травматология орталығына жеткізілді. Қос жүргізушінің қайсысы жол қозғалысы ережесін бұзғандығы анықталу үстінде. Аймағымыздағы елді мекендерде көпірлер жөндеуден өткізіліп, ал жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан жол учаскелеріндегі ақаулар толығымен жойылды. Бұл туралы бүгін орталық коммуникация қызметінде өткен жиында мәлім болды. Қазіргі таңда орталық Қазақстанның автомобиль жолдары 12522 шақырымды құрайды екен. Транспорттық инфрақұрылымды дамыту мақсатындағы ағымдағы жылы облыс бойынша көлік жолдарын жөндеуге 38,5 миллиард көлемінде қаржы қарастырылған. Кеншілер астанасы жолының ой шықыры түгесер емес. Жылда жамалатын жолдарға биыл тағы да бюджеттің қоржынын ортайтып, қаржы бөлінген. Алайда бұл қаражаттан қала сыртындағы елді мекендерге қатынайтын күре жолдар құрғалып жатыр. Айтыла-айтыла жауыр болған мәселе бүгін тағы да қозғалды. Биыл Қарағанды Саран бағыты бойынша 3 шақырымға 91 миллион 500 мың теңге бөлінсе, Майқұдықтан Қарқаралы ауданына баратын жолдағы 5 шақырымды құрайтын орташа жөндеу жұмыстарына 115 миллион теңге бөлініпті. Басшылықтың айтуынша, бұл қаржы жөндеу жұмыстарына аздық етуде. Барлығында бақылауымызда ұстап отырмыз деген басшылық өкілдерінің жауабы мынау болды. Учитывая вот эти все моменты. Біз бұл жағдайларды ескере отырып бюджеттен ақша сұрадық. Әрине, өздеріңізге белгілі мемлекеттік сатып алу конкурсы жүргізілді, бірақ өте кеш өтті. Әйтсе де біз жасап жатқан жұмысты уақытынан бұрын бітіреміз деп отырмыз. Сапа жағына толықтай мердігерлер жауап береді. Брифингке келген шенділер алдын ала дайындап келген баяндамаларын оқып, жасаған жұмыстары жайлы біраз көсілді. Бірақ бірде-бірі атқарылмай жатқан жөндеу жұмыстары туралы жұмған ауыздарын ашқан жоқ. Арқаны кенге тастағандар маусым басталғалы бері 2000 адамды уақытша жұмыспен қамтамасыз еттік деп күпінді. Оның үстіне жол сапасының қанағаттанарлық жағдайы 75%-ға артқанын жеткізді. Жаңа технологиялар тартылуда деген Абайділдә Санаубаровқа тілшілер сұрақты қарша боратты. Айтуларынша, көше жолдарын жөндеуге арнайы алынған техниканы ешкім де көрмеген. Бірақ техниканың барлығы да облысымыздың жөндеу жұмыстарына пайдалануда деген Абайділдә Санаубаров аудандар мен елді мекендердегі көпір жайына көбірек тоқталды. Очень важно для нас мост это Тугыс-Кудук. Біз үшін ең маңыздысы Тоғызқұздық жолы болып отыр. Алда үлкен жұмыстар күтіп тұр. Биыл болмаса да келесі жылы көпір жөндеу жұмыстарына үлкен күш тартылады деп ойлаймын. Әйтеуір биыл жол саласына жауап беретін мамандар Теміртау қаласы мен Пришахтинск елді мекенінің арасында 6 жолақтық бетон жабындысы төселетін болады деп уәде беріп отыр. Күніне 22 мыңға жоқ көлік өтетін жол жөндеуді қажет етеді. Бәрінен бұрын суағарлар жүйесін жаңарту қажет деді мамандар. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгін Майқұдық кентіндегі Карл Маркс көшесінде жаяу жүргіншілер үшін бағдаршам іске қосылды. Осы уақытқа дейін тұрғындар үшін жолдан өту қауіпті саналған. Жол бойындағы жаяу жүргінші белгісіне көлікті тізгіндеген жүргізушілер де тоқтамай келген. Аталмыш мәселе бағдаршамның орнатылуымен шешімін тапты. Жауапты мемлекеттік мекемеге 2 жыл бойы тұрғындар тарапынан шағымдар келіп түскен. Осы уақытқа дейін бұл жерде бірнеше мәрте жаяу жүргіншілердің қатысуымен жол көлік оқиғасы болған. Жүргізушілер жаңа бағдаршамға қуана қоймағанымен адам өмірі маңызды. Сондықтан да Қарағанды қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі жаяу жүргіншілерге арнап бағдаршам орнатып берді. Очень часто на данном участке дороги поступали. Тұрғындардың арызынан кейін тексеріс жүргіздік. Жол полициясымен бірлесе жұмыс жасадық. Тексеріс нәтижесінде аудан тұрғындарының жолдағы қауіпсіз қатынасы үшін бағдаршам орнату керек болды. Жұмыс күні басталғалы тұрғындар бағдаршамның қызметін тексеріп жатыр. Енді Восток 3 ықшам ауданы тұрғындары жол бойындағы қауіпсіздікті бір батырмамен басқара алады. Бағдаршам орнатқандарына өте қуаныштымын. Жаяу жүргіншіге бұл жер өте қауіпті болатын. Арнайы белгі болмаған соң не жолдан өтеріңді, не көлікті өткізеріңді білмейтінсің. Енді жолдан өту қауіпсіз болды. Кішкентай балалар жолдан өткенде қорқатынмын. Осы жерде бағдаршам жоқтығынан жиенімді көлік қағып кеткен. Кешкі уақытта көліктер мүлдем тоқтамайтын. Өтуге қорқатынбыз. Бағдаршам жүргізуші мен жаяу жүргіншіні жол көлік оқиғаларынан сақтағанымен жолдан өткенде абай болған жөн. Алмас Мұсабеков, Асыл Қайырқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Дәстүрлі Қасым Кубығы турнирі 5-ші мәрте жалауын көтерді. Қатысушылар алдымен қаламызда Қасым Аманжоловтың ескерткішіне гүл шоқтарын қойып, ақының рухына тағзым етті. Ресми бөлімнен кейін Қарағанды мен Астана құрама командалары жасыл алаңда кездесіп, Қасым Кубығын сарапқа салды. Қасым Кубығы турнирінің ашылуы әдеттегідей ақын ескерткішіне гүл шоқтарын қоюмен басталды. Жыл сайын Елорда мен Қарағанды өңірінде алмасып өткізілетін турнир жалауы биыл Кенді шаһардың төрінде өтті. Басты мақсат жеңу емес, шығармашылық қазанында қайнап жүрген ортаның жастарымен танысып білу, дейді айтыскер ақын Серікзат Дүйсенғазы. Біз мінекей Қасым атамыздың ескерткішіне бастап жатырмыз. Бұл жердегі мақсат ол жаңа жеңілу емес, мақсат осы іргелес жатқан екі Рығала, осы жерде екі Рығалада үлкен шығармашылық орта бар, ақындар бар, жазушылар бар, актерлар бар, әншілер бар, осылардың бәрін бір-бірімен байланыс жасау, шығармашылық байланыс, өзара бір-бірімізді тану, білу, сонымен қатар жастардың шығармашылығын қолдау, сонымен бірге осы футбол ойынын дамытып, спортты, бұқаралық спортты дамыту осы мақсатта өтіп жатқан турнир. Қасым әдеби журналының редакторы Серік Сағантайдың ұйтқы болуымен биыл 5-ші рет өткізіліп отырған турнирдің өзіндік айырмашылығы мен қызықты жайттары да бар. Қарағанды мен Астана шаһарларының жарысқа қатысушы құрметті қонақтар қатарында Дарын жастар сыйлығының иегері Дәурен Берікқажы, дауылпаз айтыскер ақындар Серікзат Дүйсенғазы, Еркебұлан Қайназаров, Айтбай Жұмағұлов, Қайрат Асқаров, Мирас Асан мен театр және кино актерлері де бар. Бұның ерекшелігі биылғы тәуелсіздіктің 25 жылдығы мен Тәуелсіздіктің 25 жылдығы мен Әлихан Бөкейхан бабамыздың 100 жылдығының мерейтойына арналып отыр. Тек қана өнер, өнер үшін, саясат, саясат үшін, спорт, спорт үшін деп қана емес, қазір бәрі бірінің басын біріктіріп, салауатты елдің, салауатты азаматтардың тұлғасын көрсету үшін жасалған дүние. Әлбетте Қасымның ізін жалғайтын, қазіргі сен еткен бақыт дедің, келер бақыт деп Қасым өзі айтқандай, қазіргі заманның келбетін көрсету үшін істеліп жатқан дүние. Жарыс барысында турнирге қатысушы қаламгерлер мен өнерпаздардың қызығушылығы мен табандылығы ерекше көрінді. Тіпті екі қаланың ақындарының арасындағы алғашқы ең тартысты өткен ойын көрермен делебесін қоздырып, жанкүйерлердің қошеметіне бөленді. Елорда мен Кенді шаһардың құрама командаларының жолдастық кездесуінде қарағандылықтар 21-ші минутта есеп ашып, жарыстың алғашқы голын соқты. Алайда астаналықтар да тегеурінді қарсылық көрсетіп, ойын текетіреспен жалғасты. Алғашқы тайм бірде бір есебімен тең түсіп, үзілістен соң кездесу тағдыры шиеленісе түсті. Айта кету керек, жарыстың ұйымдастырылуына шығармашылық топтан бөлек облыстық жастар саясаты жөніндегі басқарма басшылығы да атсалысқан. Мирас Құттыбай бұндай ізгі шара жастар арасында салауатты өмір салтын қалыптастыруға септігін тигізеді, дейді. Астана мен Қарағанды қаласының ақындары, жаңағы театр актерлары бірігіп осы іс-шараны өткізіп жатырмыз. Бұл енді негізгі мақсаты ең бірінші жастар арасында салауатты өмір салтын насихаттап, жастар арасында патриоттық сезімді қалыптастыру. Осы бағыт. Шығармашылық топ өкілдерінен іріктелген екі құрама команда жанкүйерлеріне қызықты ойын көрсетті. Ақтық кезеңде қарағандылықтар таразы басын теңестірген елордалықтардан асып түсіп, 3-2 есебімен жеңіске жетті. Қасым Кубығының марапатталуы достық үйінде өтті. Қаламгер футболшылар бірнеше номинациялар бойынша марапатталып, турнир соңы мәдени бағдарламаға ұласты. Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Гиппократ медициналық кешенінің ұжымы кезекті ашық есік күнін өткізді. Бұл жолы қала тұрғындары қалқанша без ауруларын емдеу және алдын алу жолдарымен танысты. Ашық есік күнінде емхана табалдырығын аттаған әр адам тегін медициналық бақылаудан өтуге мүмкіндік алды. Ай сайын ашық есік күнін өткізетін Гиппократ емханасында бүгінде ұзын сонар кезек. Таңғы сағат 9-дан бастап қалқанша без аурулардан мезі болған жұртшылық дәрігер көмегіне жүгінуге келді. Үйткені бүгін ақ халаттылар келушілерге қызметтерін тегін әрі жеңілдікпен көрсетеді. После процедуры, в принципе, вам ничего придерживаться не нужно. Елімізде белең алған қалқанша без аурулар әсіресе жасы 50-ден асқан әйелдерде кездеседі екен. Бірақ дәрігерлер ашық есік күнінде қаралуға келушілердің жасына шек қойылмайды, дейді. Айтып келмейтін аурудың алдын алуға ақ халаттылар ультрадыбыстық бақылау жүргізетіндерін айтады. Ал дерт анықталған жағдайда оның емдеудің жолдарында тегін айтып береміз, дейді. В связи с этим, с целью профилактики. Қалқанша без ауруын асқындырмай, дер кезінде жою үшін клиникамызда жіңішке инелі инфузивті әдістеме енгізілді. Аталған ем шараларда ауыртпай жүргіземіз, сондықтан қорқудың қажеті жоқ.
Ресей елінен біліктіліктерін арттырып келетін дәрігерлер қалқанша без ауруынан жыңышке инемен емделудің пайдасы мол дейді. Айта кету керек, аталмыш емдомды кез келген жас аралығындағы адамдар қабылдай алады. Ал ашық есік күнін өткізуді дәстүрге айналдырған Гиппократ емханасының ұжымы қалқанша без ауруына шалдыққан жандарды азайтуды басты жоспарға қойып отыр. Мейрамгүл Салқынбаев, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Амандықты жүзкенші.